Сәлеметсіздер, қадірмен көрермендер, сіздер IT сервис кезгет каналын көріп отырсыздар. Бүгін бізге ремонтқа келіп түскен телефон G2 2018 жылғы телефон. Оның тағы бір аталы G2 Pro деп айтылып жатады. Енді орысша айтып жатады, бізде қазақшалап көпшілік айта бермейді. G2 Pro деп айтып жатамыз. Телефонда қандай мәселе болмаған, енді телефон графикалық кодқа түсіп қалған негізінде. Телефонның қазменде өшіріліп тұр. Енді телефонда өшіру енді қиын емес. Арқасы ашылады, батарейкасын аласыз, өшеді деген сияқты. Графикалық код болғанда енді бетінде бір сайттардың несі келіп телефон құлтанып қалған екен. Енді бұл телефонда бетіндегі сол бұғаттарды, басқан графикалық кодын қалай шешуге болатындығын сіздер осы видеодан көретін боласыздар. Бізде каналымызда G2 Prime телефонында осындай Hard Reset деп айтылып жатады ағылшын тілінде. Телефонды толықтай форматтайтын жолын көрсеткен болатынбыз. Бірақ сонда да біз қайтадан осы дәл осындай модельдегі телефондар, яғни плюс-минус кнопкасы бар, және ортасында мына үй, домой кнопкасы, және өшіріп қосу включение кнопкасы бар телефон Samsung телефондарына арналған жалпы осындай модельдерге арналған телефондарға осылай графикалық кодтарын қалай шешуге болатындығын тағы бір рет видео түсіріп кетуді жөн көріп отырмыз. Сонымен телефонды сіздер өшіресіздер. Егер де сіздерде телефон арқасы ашылмайтын телефон болса, мысалға G5 Prime деген телефон бар, G3 2017 бар, мысалға енді арқасы ашылмайтын телефондар, A3 бар мысалға айтатын болсақ, ол телефондарда бетін өшіріп қосу кнопкасын бастырып өшірейін десеңіз өшпейді. Ондай жағдайда сіздер өшіріп қосу мен плюс минус кнопкасын, минус пенен өшіріп қосу кнопкасын басып тұрасыздар да, сонда телефон өшкен кезде сіздер дереу өшіріп қосу кнопкасы, мына жерде ортасында үй кнопкасы қом, минустың орнына плюсті бассаңыздар, сонда сіздер recovery менюіне кіресіздер. Сонда телефон қайтадан жаңа минуспен өшіріп қосуды басып тұрғанда телефон қайта қосылуға кетеді. Яғни перезагрузка болып жатқан кезде сіздер дереу плюс кнопкасын басу арқылы плюс өшіріп қосу, мына жерде үй кнопкасы, домой кнопкасын басу арқылы оны recovery менюіне түсіресіздер. Мінекі қазір телефонды recovery менюіне түсірейік, яғни hard reset жасаймыз. Плюс үй кнопкасы, домой, одан кейін өшіріп қосу үшеуін бірдей басып тұрасыздар. Galaxy G2 деген логотип шыққан кезде өшіріп қосуды жіберіп, плюс пенен үй кнопкасын, домой кнопкасын ортадағы басуда жалғастырасыздар. Және Android белгісі шыққан соң кнопкаларды жібересіздер. Және кішкене күтесіздер. Егер де No Command-та осылай шығып тұрған болса, өшіріп қосуды басып тұрып, плюсті бір тездетіп басып жібересіздер. Мінекей өшіріп қосуды кішкене басып тұрасыздар, плюсті басып жіберсеңіздер мына жақта recovery менюі тездетіп шығады. Енді кішкене күтеміз, қазір мына жерде recovery менюлар шығу керек. Мінекей телефонда Android версиясы 7.1.1 екен. Мінекей мына жерде Android версиясы көрініп тұр. Енді бізге керек болатын толықты форматтау үшін минус бірінен төменге түсеміз де Wipe Data Factory Reset бөлігіне келген кезде өшіріп қосу кнопкасын басасыздар. Бұл жерде No Yes деп тұрады. Еске минус пенен түсіп, өшіріп қосу кнопкасын тағы да басып, телефонды толықтай форматтаймыз. Мінекей формат кетіп жатыр астында. Formatting Data деп. Толықтай форматталып болған соң, өзі бастапқы менюге қайтадан шығарады. Ол жерде Reboot System Now деген бөлігін бірінші қатарды біз таңдаймыз. Тағы да өшіріп қосу кнопкасын басып, телефонды қайта іске қосамыз. Осымен бетіндегі графикалық кодын жаңағыдай белгісіз бір себептермен құлданып қалған болса телефон, ашылмай жатса осылай hard reset жасай жіберсеңіздер болады. Яғни телефонды толықтай форматтау, заводтық параметрлеріне қалпына келтіру деп айтылады. Қазақша айтатын болсақ, осылай телефондарды толықтай форматтап, графикалық кодтарын ашатын боласыздар. Егер видео сіздерге ұнаған болса, пайдасы тиген болса, видеоға лайк басып, каналымызға тіркеліңіздер. Лайктарыңыз біз үшін өте маңызды, ал сіздердің біздің каналымызға тіркелгендеріңіз біз үшін өте үлкен бір жетістік. Сау, сәлеметте болыңыздар.